Бер тұр, Тобн. Ол жағаралардың аумағы. Ол жаққа тиіспе. Тиіспе. Ол тас менікі. Ана шөптер де менікі. Қиыршық тастар да бәрі. Бәрі менікі. Бәрі. Бәрі менікі. Бәрі менікі. Мен әкелдім. Мен де өмірімде бірінші рет ұрлық жасадым. Қол-аяғым дірілдеп тұр. Біз ұрлық жасаған жоқпыз. Біз Уақспен құрт оянғанға дейін мөрлерін қайтарып береміз. Кеттік үлгеруіміз керек. Тездетіңдер, еңбек қор аралар жылдам қимылдайды. Айтып тұр мұңғай жылдам қимылдаңдар. Бұл не масқара? Олар бізді басынайын деген екен ғой. Оу, бұл алқап жәндіктерінің бөрі ғой. Сонда омартамыз енді жәндіктерге тиесілі ме? Не деп тұрсын? Тоғарыңдар! Айналаның бәріне мөр басылған. Енді еш қайда да бара алмаймыз. Мұнда жол бар екен. Жүріңдер! Үйқым қанған сияқты. Менің добым. Мұна жақтың бәріне мөр басылған аға. Алқапта да осы жағдай. Енді еш қайда бара алмаймыз. Бес уақыстым шеттен шықпатты. Мұнда жол бар екен. Жүріңдер. Бұнымыздан бірден шығатты ойлайсың ба? Әрине, осыдан көресің, құрт пен бес уақсы осында келет. Қара! Құрт! Бес уақс! Патшайым ретінде, яғни, бал аралардың өкілі ретінде сіздің тым шектен шығып кеткеніңізді айту үшін келдім. Ал менің айтпағым, патшайым шектен шығып кеткен мұна сіз-сіз. Солай де, бұл алқап араларға тиесілі, осыны есіңе сақта бал. Жоқ, ол алқап жәндіктерді ка. Ендеше мәс алған. Мәс алған. Жеде, бұларыңыз не? Түрлеріңізге қараңыздаршы. Бес уақс, бетіңізге алқап мөрі басылған. Ал саған құрт аралардың мөрі басылған. Аралар омартасынан айрылды. Ал жәндіктер алқабынан айрылды. Бәрі астан кестен. Бәрін жаула басып алғаннан басқа ештеңе білмейсіздер.